Қаладағы номер 8-ші түзету мекемесінде ашық есік күні өтті. Мекеменің өндіріс аймағы кәсіпкерлерге таныстырылып, жұмыс істеп тұрған цехтар көрсетілді. Мекемелердегі түрлі бағыттағы 6 цехта 100-ден аса жазасын өтеуші еңбек етеді. Мына темір бетон бұйымдарын шығаратын цехта 15 адам жұмыс істейді. Тас төсемдері мен түрлі пішіндегі тақтайшалар өндіріледі. Бір ауысымда жұмысшылар 200 шаршы метрге дейін өнім шығаруға қауқарлы. Облицовочную плитку. Дәл қазіргі кезде тақтайшалар шығарып жатырмыз. Қаладағы тұрғын үй кешендерінің бірі құрылысқа пайдаланады. Сондай-ақ жаяу жүргіншілер жолына арналған төсеме де бар. Кез келген бұйымға тапсырыс ала аламыз. Бұл жердегі жалақы орта есеппен 25-30 мың көлемінде. Ал механикалық цехта дәнекерлеуші токарь мамандары жұмыс істейді. Қоқыс жәшігі, КВП-ға арналған мангал сынды темірден жасалатын бұйымдардың түрлісін жасайды. Таңертең 8-ден кешкі 7-ге шейін жұмыс жасаймыз. Осы өңірде не компания, не тоосы бойынша, не жағажайға шығатын мангал, кресел-качалка, заказ бойынша, то батты, қандай біздерге тендер әкеліп береді, сол тендер арқылы жұмыс жасаватыр. Дәнекерлеу мақсатында жұмыс жасайм, яғни металды пісірем. Енді қазірге мусорный қобдиша арқылы, қазір негізі заказ біздерде 130 штук, сол бір айдың көлемінде бітіріп. Тігін өндірісінде 13 адам жұмыспен қамтылған. Олар төстек жамылғысы, арнайы киімдер, спорттық киім, сөмке сынды дүниелер тігіп шығарады. Тапсырысқа қарай көлемі де әртүрлі болмақ. Жалпы түзету мекемесінде бизнес иелері үшін кәсіп жүргізу тиімді. Коммуналдық төлемдер мен жұмысшылардың еңбекақысын уақытылы төлесе болғаны. Қазіргі таңда 6 жеке кәсіпке өз өндірістерін ашып, 119 сотталғандардың жұмыспен қамтып отыр. Мекемеде тігін цехы бар, ағаш өңдеу цехы бар, металдық бетондық құралдарды жасау цехы бар. Жеке кәсіпкерлерге бүгінгі бізде мақсатымыз бос ғимараттарды көрсетіп, бос цехтерді көрсетіп, соларды тарту. Тарту арқылы, жеке кәсіпкерлерді тарту арқылы біз тағы да сотталғандарды жұмыспен қамтимыз. 2-3 цех бар. Бос. Айта өтейік, жалпы режимдегі нөмірі 8-ші түзету мекемесінде 700-дей сотталушы жазасын өтеп жатыр. Жансая Абдікарам, Душан Жасланұлы, Ақтөбе телеарнасы.